халықтың ірі қалаларға қоныс аударуының пайдасы да зияны да бар ақш халқының 80% пайызы қалада тұрады салдарынан қоршаған ортаға бөлінетін зиянды газ көлемі артып экологияға залал келтіруде урбанизация қоғамдық көлік қозғалысы инфрақұрылым мен әлеуметтік экономикалық жағдайға да әсер етеді қалалардың тұрақты туралы форумда біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының бірінші орынбасары амина мұхаммед осылай деді мамандар көші қонды тиімді жүргізу жолдарын іздеп әлек бұл мәселе астана экономикалық форумында талқыланбақ Қазір әлемде 4 миллиардқа жуық адам қалаларда тұрып жатыр бұл көрсеткіш күн сайын арта берері анық мәселен 2050 мың жылға қарай мегаполис тұрғындары 6 миллиардқа жетеді деп болжанып отыр сондықтан қазірден баста бұл үрдісті тиімді жүргізу жолдарын табуымыз керек және ол тұрақты дамудың қозғаушы күшіне айналуы тиіс